Армардақта ғайын тікелей эфирде арнайы шығарылым студияда Ләйлә Дулатқызы сурда аудармада әріптесім Самал Нұрым. Дәл қазір Астанадағы орталық коммуникациялар қызметінің алаңында су жайылған өңірлердің жағдайы туралы брифинг өтіп жатыр. Соған қосылайық. Қымбат көрермен, техникалық ақау брифингке кейін қайта оралатын боламыз. Әзірге хабарымызды жалғастырайық. Атырау облысы Жылыой ауданында түні бойы жаға бекіту жұмыстары жүргізілді. Тасқын судан қауіп сейілер емес. Аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Нұрсейіт тікелей байланыста ахуалды баяндауға әзір. Нұрсұлтан, я өңірдегі жағдайды баяндасаңыз. Нұрсұлтан? Я, Ләйлә, полиция мен төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері күні-түні үйлерді аралап, құтқару жұмыстарын жалғастыруда. Қазір соңғы ақпаратқа сәйкес 28 мыңнан астам адам қауіпсіз жерге көшірілген, оның 7 мыңы бала. Жалпы біз тұрған Құлсары қаласында 14 арнайы орналастыру пункті ашылды. Онда дәрігерлер мен психологтар қажетті көмектің барлығын көрсетіп жатыр. Нұрсұлтан, енді тасқынға қарсы қанша техника, қанша қызметкер жұмыс істеп жатыр? 1135 қызметкер, 4640-қа жуық ерікті және 200-ден астам техника осы бөгет салу жұмыстарымен жанталасып жатыр. Соңғы ақпаратқа сәйкес 2810 тұрғын үй мен инфрақұрылымдарды су басқан алдағы шығарында ақпаратты толықтыратын боламын. Ләйлә? Көп рахмет, Нұрсұлтан. Қымбатты көрермен, ал енді Астанадағы орталық коммуникациялар қызметінің алаңындағы брифингке қайтадан оралайық. 9 адам, оның ішінде 16078 балалар қауіпсіз жерлерге жеткізілді. Уақытша орналасу пункттерінде 14368 адам, оның ішінде 7255 балалар орналасты. Төтенше жағдайлар министрлігі, Қорғаныс министрлігі және Ұлттық Ұлан әуе кемелері құтқару жұмыстарын жалғастыруда. 7,5 миллионнан астам текше метр еріген қар суы сорылып шығарылды. 952 мыңнан астам қапшық және 976 мыңнан астам тонна инерті материал төселді. Бүгінгі таңда авариялық құтқару жұмыстарында 12445 адам, 1300-ге дейінгі жуық техника, 7 әуе кемелері жұмылдырылды. Республикалық жедел штабтың бақылауында Атырау, Ақтөбе, Ақмола, Қостанай, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан және Павлодар облыстары. На данный час подтопленными остаются 3686 частных жилых домов, 557 придворовых территорий и 1822 дачных домов. Это Ватраусская, Актюбинская, Акмолинская, Костанайская, Западно-Казахстанская, Северо-Казахстанская, Павлодарская областях. С начала паводкового периода спасено 72 029 человек, из них 16 078 детей. В пунктах временного размещения находится 14 368 человек, из них 7200 детей. Воздушными судами МЧС, Министерства обороны, Национальной гвардии продолжается спасательная работа. Откачано более 7,5 миллионов кубометров талой воды. Проведена укладка 950 тысяч тонн мешкотар, 976 тысяч тонн инертного материала. Всего на данный момент в аварийно-спасательных работах задействовано 12 455 человек и 1300 единиц техники, 7 воздушных судов. На контроле Республиканского оперативного штаба находятся Атрауская, Актюбинская, Акмолинская, Костанайская, Западно-Казахстанская, Северо-Казахстанская и Павлодарская областей. Спасибо. Рахмет. Алина ханым, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Республиканың басым бөлігінде тұрақсыз ауа райы сақталады. Жаңбыр жауады. Түнгі уақыттарда еліміздің солтүстік батысында, солтүстігінде және орталығында жауын шашын жауады. Жаңбыр қарға айналады. Қатты жаңбыр күндіз 7 сәуірде еліміздің орталығында жауады деп болжануда. Күндіз ауа температурасы еліміздің батысында және шығысында 13-20 градус жылы. Республиканың солтүстік батысында, солтүстігінде 7-15 градус жылы. Орталықта 12-17 градус жылы. Еліміздің оңтүстігінде 20-25. Республиканың оңтүстік шығысында 17-22 градус жылы күтіледі. На большей части республики сохраняется неустойчивый характер погоды. Пройдут дожди, в ночные часы на северо-западе, севере и в центре пройдут осадки. Дождь с переходом в снег.
Сильные дожди прогнозируются днем 8 апреля в центре Казахстана. Температура воздуха днем ожидается на западе и востоке страны 13-20 градусов тепла, на северо-западе и севере республики 7-15, в центре 12-17, на юге страны 20-25, на юго-востоке республики 17-22 градуса со знаком плюс. Спасибо. Рахмет, құрметті әріптестер, құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Бірнеше минуттардан кейін қайта тікелей эфирде жүздескенше. Қымбат көрермен, хабарымыз жалғасады. Үкімет басшысы Олжас Бектенов Атырауға барды. Құтқару жұмыстарының кешенді жоспары талқылануы тиіс. Басты мақсат – тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Толығырақ Атыраудағы тілшіміз Жандос Темірғалидан білейік. Жандос, сіз тікелей эфирде, сіз мән-жайды баяндасаңыз. Ләйлә, қайырлы күн. Олжас Бектенов әуежайдан түсе сала бірден тікұшақ арқылы тасқын құрсауында қалған Құлсары қаласына кетті. Алдын ала мәлімет бойынша үкімет басшысы Моно шаһардағы жағдаймен танысып, жаға бекіту жұмыстарын көзбен көреді деп жоспарланып отыр. Кейін штаб отырысын өткізеді. Әрі бүгін Атырау қаласын тасқыннан қорғауға арналған кешенді жоспар жасақталады деп көзделуде. Онда жайық өзенінің арнасын бекітуден бастап, тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге дейінгі алгоритмдер қамтылған. Айта кеткен жөн, жайық жағалауының 100 шақырымына бөгет соғылады. Жұмыс қазірден басталып кетті. Қауіпті деген 100 учаскеде 5000-дай ерікті мен мыңдаған техника жұмыс істеп жатыр. Мамандар ерте қамданбасақ, Ресейдің Орынбор облысынан аққан нөпір су 15-20 күнде Атырау облысын басып қалады деген болжам бар. Себебі секундына 2580 метр жылдамдықпен тасыған өзен бой бермей кетуі мүмкін. Ләйлә? Я, рахмет, Жандос. Бас прокуратура су тасқынына байланысты тергеу жұмыстарын бастады. Қазір Ақтөбе, Алматы және Атырау облыстарында 4 іс тергеліп жатыр. Құзырлы орган су басқан елді мекендерді, жолдардың, көпір, гидротехникалық және басқадан сандардың қирау себебін анықтайды. Сонымен бірге бюджет қаражатының мақсатты жұмсалуын, су тасқынын алдын алу жұмыстарының уақытлы әрі толық орындалуын зерделеп жатыр. Тергеу қорытындысы шыққаннан кейін әрбір уәкілетті органның қызметіне тиісті құқықтық баға беріледі. Бұл мәселе прокуратура органдарының тұрақты бақылауында. Өтемақы алу алгоритмі үкіметтің қаулысымен бекітілген арнайы ережелермен нақты реттелгенін түсіндіреміз. Құқықтық сипаттағы барлық мәселелер бойынша, оның ішінде залалды өтеу бөлігінде сіз тұрғылықты жері бойынша прокуратура органдарына жүгіне аласыз. Айтөте, қазір 9 мыңнан астам адам тасқынмен күресіп жатыр. Оларға еріктілер қолғабыс етуде, соның арқасында 80 мың адам тұратын 135 елді мекен тілсіз жаудан арашаланды. Айта кету керек, қазір еліміздің 10 өңірінде жағдай тұрақсыз. Төтенше жағдай министрлігінің мәліметінше тасқынның алдын алу және оның салдарымен күрес жұмыстары жалғасып жатыр. Авариялық құтқару жұмыстарында 9 мыңнан астам адам 2000 бірлік техника, 500-ге жуық жүзу және су айдау құралдары және төтенше жағдайлар қорғаныс министрлігі мен ұлттық ұланның 10 әуе кемелері жұмылдырылды. Су тасқыны болған өңірлерде ауыз су сапасына тұрақты мониторинг жүргізілуде. Санитарлық, химиялық және микробиологиялық көрсеткіштерге 4000-нан астам су сынамасы алынған. Тесті зерттеу жүргізілген. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, талдаудың нәтижесі бойынша гигиеналық нормативтерге сәйкес келмейтін 133 сынама анықталды. Эпидемияға қарсы және профилактикалық іс-шаралар шеңберінде комитеттің аумақтық бөлімшелері барлық сумен жабдықтау нысандарына күшейтілген бақылау жүргізіп жатыр. Өңірлерде санитарлық-эпидемиологиялық салауатты қамтамасыз ету бойынша жұмыс жалғасуда. Қарулы күштері су тасқынымен күресуге қосымша күш құралдар бөлді. Қазақстан қарулы күштері су тасқынымен күресуге әлі де күш құралдар бөліп жатыр. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша қорғаныс министрлігі тасқынымен күресуге қосымша әскери құрамалар жіберді. Өткен тәулікте су апатынан зардап шеккен аудандарды құтқару шаралары барысында қарулы күштерінің жеке құрамынан 700-ден астам адам, 21 бірлік әскери көлік, 5 армиялық авиация тікұшағы, 1 әскери көліктік авиация ұшағы жұмылдырылды. Әскери
ұшқыштар 139 адамды тасымалдады. Олардың ішінде төтенше жағдайлар министрлігі құтқарушылары, әскери қызметшілер, зардап шеккен аудандардың тұрғындары бар. Әскери қызметшілер 12 мыңға жуық қап құм дайындап төседі. Қайта өте, көрші Ресейдің Орынбор облысы Орыс қаласында екінші су бөгеті жарылды. Қазақстан мен шекаралас орналасқан өңірде төтенше жағдайлар режимі ұзартылды. Бізбен тікелей байланысқа Ресейдегі меншікті тілшіміз Индира Бегайдар шығып тұр. Индира, соңғы ахуалмен бөліссеңіз. Индира. Я, Лейля, жайық өзенінің су күрт көтеріліп, құны 1 миллиард рубль болатын су бөгеті жарылды. Ол осыдан 10 жыл бұрын салынған. 2020 жылы Ресейдің техникалық қадағалау қызметі су бөгетіне қатысты 38 ескерту жасаған. Ал облыс губернаторының айтуынша, бұл су тасқыны Орынбордың тарихындағы ең көлемді су тасқыны. Әлі де құтқару жұмыстары жалғасып жатыр, 11 мыңнан астам адам эвакуацияланды. Ерікті су қоймасы да 92%-ға толған, сондықтан құтқару жұмыстарына 160 техника, 700-ге жуық маман тартылды. Индира, ал Орыс Қазақстанға шекаралас орналасқан қала, онда жағдай қашан тұрақталуы мүмкін, және жергілікті билік не дейді екен? Алдағы екі аптада жағдай ұшыға түсуі мүмкін, бұл жергілікті биліктің пікірі. Ал қазір қаланың коммуналдық қызметтерінің ретке келтіру және тұрғындарды сапалы ауызсумен қамтамасыз ету мәселесі тұр. Өйткені су тасқының салдарынан Орыскіде ішек инфекциялары аурулары тарай бастаған, екі күнде медициналық қызметке 18 адам жүгініпті. Олар лас суды тұтынған. Ләйлә. Рахмет, Индира. Индира Бегайдар Ресейден қосылған. Шөзенің ортасында тұрған Орал қаласында тасқынмен күрес күшейтілген тәртіпте жүріп жатыр. Жағдай жіті бақылауда. Ел азаматтары мемлекет басшысының айналасына топтасып, сын сағатта сыр бермей, табиғи апатты жұдырықтай жұмылып, бес саусақтай бірігіп, бірге еңсеруге үндеді. Президентіміздің айтқан үндеуіне қосыла отырып, барлығымызда президенттің жанынан табылайық, қолдайық деген келеді. Қазіргі таңда барлық жұмыстар күндемей-түндемей жүргізіліп жатыр. Ер басына күн туса, етігімен су көшер дейді. Сондай сын сағаты туды. Бұндай сәтте біз алауыздықты қойып, алтау ала болса ауызда кетеді, төртеу түгел болса төбедей келеді деген. Тек қана бір жағадан бас, бір жігінен қол шығарып, бірігу арқылы ғана бұл үлкен апатты жеңе аламыз. Қарғын судың астында қалған ауылдарға халық тоқтаусыз көмек беріп жатыр. Түркістан облысының барлық аудан қалаларында гуманитарлық көмек жиналып, кезегімен жөнелтілуде. Бұған дейін су басқан Мақтарал ауданының тұрғындары да азық түлік пен киім кешек, көрпе төсеніш пен тұрмысқа қажетті заттар тиелген 80 тонна гуманитарлық көмек жинады. Жергілікті тұрғындар мен әкімдік қызметкерлері, депутаттар мен азаматтық ұйымдар, жастар күш біріктіріп, қиындықты ел болып еңсеруге үлесін қосты. Қайырымды істі Жетісай мен келес аудандары жалғастырып, Ақтөбеге гуманитарлық көмек жіберді. Арнайы қорға қаражат аударып жатыр. Қайырымдылық істен Сайрам мен Ордабасы аудандарының да жұрты шет қалмай көмек керуенін жөнелтті. Құдайдың бір салған ісі бұл, ауыртпалығы, Құдайдың сынағы. Тек бұған бір келесіп, халықты қолдап тұрып, ұжымдасып, ынтымақтасып қана шығатын мәселе. Әрдайым бір-бірімізді қолдау берейік, қолдау көрсетейік. Күшіміз әрдайым бірлікте. Тасқыннан зардап шеккен аймақтардағы құтқару жұмыстары мен гуманитарлық көмек көрсету сәтінен бірер көрініс. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Су басып кетіп, бүкіл үйдегі жиһазымызды бәрін су басып, осында келген жағдайымыз бар.
киім дей, тамақтай көмек, төсек орын, жылы жер, сондай көмек беріліп отыр. Вот весь мы мешок тай каптатлып, сон мешок пен каптатлыган көмек ретінде салынып жатыр қазір. Ауыл жастары бар, ауыл дүкендері бар, ақылмай, ауыл техникалары бар. Бүкіл техника жұмылдырды, бұның арқасында біз әріптеніп тұрмыз. Су тасыған аймаққа көбінесе бізде өзінің инициативін білдіретін, мысалы айтатын болса, Қостанай облысында газет жүргізушілері өздері бізге хабарласып, біз өзіміз тегін алып кетсек бола ма деген сияқты, және де одан да бөлек Астана қаласының тұрғындары да өз еркімен көмектесіп келетін бізде көптеген жүргізушілер бар.